Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданында биыл қызметке тұрған 19 жас дәрігер баспаналы болды. Дипломмен ауылға бағдарламасымен Шалғай облысқа барған түлектерге бірінші кезекте жатақханадан орын беріледі. Ал көпшіліктен бөлек тұруды қалағандарына жалға алған пәтер ақысы қызмет орнынан өтеледі. Жергілікті әкімдік әр маманға 3 миллион 400 мың теңге бөліп отырады, бір реттік 138 мың теңге жәрдемақы тағы бар. Яғни ерлі зайыптылар үшін 7 миллионға жуық қаражат үй алуға жеткілікті. Осының арқасында аудандық емхана жұмы өңірде тапшы мамандармен толығып келеді. Тілшіміз Талғат Исламұлы таяуда қоныс тойын тойлайтын отбасының қуанышымен бөлісті. Сүйіміз осы кішігірім ремонт жүріп жатыр, жақын бөлме, міне мына кіші зал. Ерлі зайыпты Дәрмен мен Жадыра Мұнайлыға батыс өңірлерден шақыртумен келген жас дәрігерлер. Отағасы аудандық емханада жұбайы Басқұдық ауылындағы медициналық амбулаторияда еңбек етеді. Осы жылы Маңғыстау 4 елді мекеннен сатып алған 3 бөлмелі шаңырағын үй иесі өз қолымен жөндеп жатырмын. Жаңа жылға дейін қоныс тойын тойламақ. Жастарды баспана әрі жұмыспен қамтитын бағдарламамен олар оқу орны танысыпты. Оқуды бітіргеннен кейін өзіміздің дәрігерлеріміз, бас дәрігеріміз келіп бізге осындай осы Мұнайлы ауданында қоныс бар екендігін, дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша көмек беретіндігі жөнінде айтып, бізге ұсыныс айтты. Бұл үйді 8 миллион теңгеге алдық, 7 миллионды өзімізге әкімшілік жағынан берілді, 1 миллион теңгені өзіміз қосып осы үйді алдық. Қазір жөнде жұмыс жүріп жатыр. Жақында енді қоныс тойын тойлаймыз. Дәрмен Базарбаев Ақтөбе медицина университетінің түлегі. Мұнайлы ауданы емханасының жалпы тәжірибелік дәрігері қызметін биыл 3-ші жыл атқарып келеді. Тәулік бойы науқастарды қабылдап, ауру түрлерін бастапқы сатысында анықтап, ем жасауымен көпшіліктің алғысына бөленіп жүр. 2014 жылы келген кезде 6 маман едік. Одан әрі қарай жылдан жылға көбейіп барады. Міне осы 17 жылдан 19 маман келіп жатыр. Мұнайлы жас аудан, мұнда келген дәрігер қай жас дәрігер болсын, дәрігерлердің бәрі жұмыссыз қалмайды деп сенемін. Табиғи өсім бойынша Мұнайлы ауданы облыста көш бастап тұрмын. Осы тұрғыдан ана мен бала денсаулығын сақтау жіті назарға алынған. Сәйкесінше бұл бағыттағы дәрігерлерге әлі күнге сұраныс жоғары. Халықтың көбеюіне байланысты бізде қазір дәрігер мамандар өте қажет. Елбасының қолдауымен үймен қамтылу мәселесі жолға қойылып, жас мамандарға үй беріліп жатыр. Келешекте жас мамандар біздің немесе басқа облыстарда мамандар келетін болса, біздер оларды жаңағыдай қолдаймыз. Үймен қамтумен, жұмыспен қамтумен сол жағынан көмек көрсетеміз. Биылғы жылы өңірге 161 дәрігер шақыртумен келген. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы 6 қазақстандық, 1 ресейлік жоғары оқу орнымен байланыс орнатып, жәрмеңке өткізу арқылы жас мамандарды жұмысқа қабылдап жатырым. Келер жылы аудандарға қажет 7 акушер-гинеколог, 2 балалар хирургі мен 2 педиатр келеді деп күтілуде. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, хабар 24.